Түркістан облысында 185 мың кәсіпкер бар, оның үштен бірі әйелдер. Кәсіпкерлер палатасы кәсіп иесімен, оның ішінде әйел кәсіпкерлермен мемлекеттік органдар арасындағы алтын көпір болып отыр. Палатаның жұмысы алдағы жоспарын сұранысқа ие мамандықтар туралы жүргізген сауалнама нәтижесін бейнематериалдан көрейік. Кәсіпкерлер палатасы бүгінде кәсіпкерлердің құқықтарын қорғау және нормативті құқықтық актілерге сараптамалық қорытынды берумен қаржылай емес қолдау шараларымен айналысады. Былтыр палатаға түскен өтініштердің 96-сы оң шешімін тауып, 10 миллиард теңгеден астам мүліктік құқықтар қорғалған. 2023 жылдың алғашқы айында 38 өтінім оң шешім тауып, 500 миллион теңге жуық қаржы кәсіпкерлер тарапынан қорғалды. Палатаға 2020 жылы 297 норматив құқықтар актілерінің жобалары түскен, оның 77-ні ескертулер берілген. Палата директорының айтуынша, әйел кәсіпкерлер де назардан тыс қалмайды. Өңірдегі кәсібін ұршықтай иіріп отырған қыз келіншектерге кәсібін заңдастыруға, дамытуға құқықты қолдау көрсетіледі. Аслан Ибадуллаев жиында қандай мамандар қажет екенін де айтты. Өздеріңіз жақсы білесіздер, президентіміз әйелдер кәсіпкерлігін дамытуға аса көңіл бөледі. Бүгінгі таңда облысымызда 185 мыңға жуық кәсіпкерлер болса, оның үштен бір бөлігі әйелдер қауымы құрауда. Өңірімізде 21 жылы Түркістан қаласында республика бойынша алғашқы болып палата жанынан әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығы ашылған. Әйелдер кәсіпкерлігін дамыту орталығы жобасы жүзеге асыру басталғалы жалпы 682 кәсіпкер әйел мен кәсіпкер бастамасы бар әйел кәсіпкерге 1294 қызмет көрсетілді. 2023 жылы Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасымен жылдағы үрдіске сай республика көлемінде кадр қажеттілігін анықтау мақсатында сауалнама жүргізді. Нәтижесінде ең көп сұранысқа ие топ 10 мамандық белгілі болды. Ол агроном, есепші, заңгер, жүргізуші, мұғалім, онлайн сату менеджері, токарь, СММ менеджері, мал өсіруші және іс жүргізуші. Түркістан облысы бойынша жалпы 2707 кәсіпорын қатысып, 1248 маман қажеттілігі анықталды. Спикер брифинг соңында кәсіпкерлерді Түркістан қаласында өтетін Қазақстанның үздік тауары өңірлік көрме конкурсына шақырды. Көрмеге қатысу үшін ауданда орналасқан филиалдарға барып өтінім жолдауға болады. Аталған өңірлік көрме конкурсының жеңімпаздары республикалық байқауға қатысады. Күнту Арынбек, Талғат Елеубек, Фазылбек Мансұрхан, жаңалықтар.